Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Корея Республикасының сыртқы істер министрі Кан Хён Хванды қабылдады. Ол елордада өтіп жатқан Орталық Азия Корея Республикасы форумының 12-ші отырысына қатысуға келген. Тараптар екі жақты стратегиялық серіктестіктің бүгіні мен ертеңін талқылап, жоғары деңгейде жасалған уағдаластықтардың жүзеге асу барысы жайлы пікір алмасты. Мемлекет басшысы Қазақстан мен Оңтүстік Корея арасындағы сауда, инвестициялық және технологиялық қарым-қатынастардың, сондай-ақ мәдени-гуманитарлық байланыстардың қарқынын жоғары бағалады. Кан Хён Хва болса, өз елінің президенті Мун Чжэ Иннің сәлемін жеткізіп, Қазақстанмен серіктестікті екі жақты әрі өңірлік деңгейде тереңдетуге мүдделі екендерін атап өтті. Президент Мун Чжэ Иннің сәуір айындағы сапары өте жемісті болды. Сол кезде қол қойылған самал жел бағдарламасы екі ел арасындағы ынтымақтастықтың дамуына тың серпін береді деп санаймын. Біз экономика және бизнес салалары бойынша ықпалдастықты одан әрі арттыра беруге ниеттіміз. Келесі жылы біздің елімізге жасайтын сапарыңызды асыға күтеміз. Біздің президентіміздің Қазақстанға жасаған сапарының нәтижесі өте жемісті болды. Осы сапар аясында қол жеткізілген уағдаластықтар өзара ықпалдастықты одан әрі нығайтудың нақты бағыттарын айқындады. Оны екі мемлекеттің тиісті органдары сәтті іске асырып жатыр. Барлық мәселе өз жолымен дамуда. Сіздің Оңтүстік Кореяға жасайтын сапарыңыз ынтымақтастығымыздың жаңа көкжиектерін ашады деп сенеміз. Және ол үшін барлық күш-жігерімізді жұмсаймыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев салауатты өмір салтын ұстанады. Іс сапарлар кезінде де жұмыс кестесінің тығыздығына қарамастан таза ауада дене сергітуге уақыт табады. Әзербайжан елде сапар кезінде тұңғыш президент Каспий жағалауында 4,5 шақырым жерді жаяу аралады. Арнайы қосымша елбасының 1 сағаттан астам уақыт жүріп 6,000-ға жуық қадам жасағандығын көрсеткен. Бұл туралы елбасының баспасөз хатшысы Айдос Үкібай Твиттердегі парақшасында жазды. Сенат төрағасы әрі тұңғыш президент елбасы қорының директоры Дариға Назарбаева онкологиядағы дүниежүзілік көшбасшылар саммит алаңында бірқатар кездесулер өткізді. Нұрсұлтан қаласында өтіп жатқан алқалы жиында обырды қадағалау халықаралық одағының президенті Иордания Хашимит корольдігінің ханшайымы Дина Майретпен кездесті. Тараптар тұңғыш президент қоры мен патша Хусейннің обыр мен күрес қоры арасында ынтымақтастық орнату жайын талқылады. Ал Түркия президентінің жары Эмине Эрдоғанмен кездесу барысында сенат спикері қос елді достық әрі бауырластық қана емес әріптестік байланыста біріктіріп отырғандығын айтты. Ал Эмине Эрдоған саммиттің жоғары деңгейде ұйымдастырылғанына тоқталып, денсаулық сақтау саласында екі жақты ынтымақтастық орнатуды ұсынды. Бұдан бөлек жоғары палата төрағасы Буркина Фасо мемлекетінің бірінші ханымы Аджови Сика Кабырымен жүздесті. Мәртебелі мейман онкологиялық аурулармен күрес саласындағы Қазақстанның тәжірибесін қолдануға ниетті екендіктерін жеткізді. Еліміздегі ірі кәсіпорындар жаңа технологияға көшуі тиіс. Сол үшін белгіленген мерзім бар. Егер зауыттар сол аралықта жұмысын озық әдістерге икемдеп үлгерсе, эмиссиялық төлемнен толық босатылады. Сөйтіп үнемделген қаражатын өндірісін кеңейтуге жұмсай алады. Ал кері жағдайда төленетін эмиссиялары тек өсе береді. Мәселен, 2025 жылы 2 есе, одан кейін 4 және 8 есеге дейін ұлғаяды. Бұл жаңашылдықтар арнайы заң жобасына енгізілген. Құжатты экология, геология және табиғи ресурстар министрі Мағзұм Мырзағалиев бүгін мәжілістің жалпы отырысында таныстырды. Жалпы мына депутат Бижанова көтерген мәселе сол бізге әрине таныс. Оны біз жаңа айтылған ұсыныс, ол біз неде жаңа экологиялық кодексінде қарастыратын боламыз. Онда тұрған мәселе қандай? Мына егер осы құжатты бүгін ратификациядан өткен құжатты қарасаңыз, онда загрязнитель деген ұғым бар, сосын выброс деген ұғым бар. Ал біздің қазіргі экологиялық кодексінде бізде выброс пен сброс ұғымдары кішкене айрықша. Сондықтан да бұл ұғымдар жаңағы бір ұғымға келеміз жаңа экологиялық кодексінде. Осы жалпы отырыста депутат Мейрам Шимбаев отандық шикізаттық емес секторға бөлінген қаражаттың аздық ететіндігін айтты. Мәжілісмен жол картасына сәйкес энергетика министрлігі жанынан Қазақстан өнеркәсібін дамыту қорын құру идеясының маңыздылығын атап өтті.
Подобные фонды есть также в Токио. Өнеркәсіпті дамыту қоры бүгінде Қытай, Оңтүстік Корея, Ресей, Сауд Аравиясы, Жапония және Германия елдерінде бар. Қазақстанда отандық саланы мемлекеттік деңгейде дамытудың негізгі ұлттық институтына Бәйтерек акционерлік қоғамын жатқызамыз. Алайда оның қазіргі қызметінің тиімділігін әлде де арттыру керек. Бәйтерек холдингінің есебі бойынша 2017 жылы несиелік портфель көлемінің 78% немесе 2,2 триллион теңгесі мұнай газ секторының үлесіне тиесілі. Оның ішінде өңдеу саласына небәрі 6,6% немесе 147,2 миллиард теңге жұмсалады. Бұл тым аз. Бүгінгі пленарлық отырыста Қазақстан мен Қырғызстан үкіметтері арасындағы мемлекеттік шекара арқылы өткізу пункттер жөніндегі келісімге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы хаттама бекітілді. Осы келісімнің негізінде кедендегі кептелісті азайту үшін Шу өзені үстінен қосымша көпір салынады. Бұл екі ел азаматтарының кеденнен өту уақытын үнемдейді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Бейбіт Атамқұловтың айтуынша, кеденнен жылына 11 миллион адам 900 мың техника өтеді. Көбінесе біздің азаматтар сүнеген енді Қырғызстанның азаматтарына да талай жеңілдіктер әкеледі. Себебі ол ана сол өткізу пункттан өту мерзімі, жаңа айтып отыр ғой, норматив бар. Сүнеген адамның халықтың көбі болғаны, жазда деген туристер бар, ыстық көлге баратын халық бар біздің Қазақстаннан. Соның бәрі жеңілдік деп есептейміз. 1992 жылдан бері Қазанның 18-і рухани келісім күні ретінде аталып өтеді. Бүгін дәстүрлі дін өкілдері мен қоғам қайраткерлері және жастар ұйымының белсенділері бас қосып, осы атаулы күннің мән-маңызы жайлы пікір алмасты. Жат ағымдардың жетегінде кетпеу үшін жастардың бойына ұлттық құндылықтарды сіңіру маңызды. Барлық қазақстандықтарды ортақ құндылықтар төңірегіне топтастырып, этносаралық және дінаралық келісімді насихаттау қажет. Жиынға қатысушылардың ортақ ойы осы. Әлеуметтік үйлесім болған жерде бейбітшілік пен қоғамдық келісім болады. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дәурен Абаев ең күрделі мәселені қоғамдық талқыға салып, көзқарас қайшылықтарын кикілжіңмен емес, мәміле арқылы шешу қажет деген пікір білдірді. Айтуынша, қоғамдық сананы жаңғыртуға арналған ауқымды жұмыстар бір сәтке тоқтамауы тиіс. Еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың жиі айтатын сөзі бар. Бейбітшілік және келісім – бұл біздің тәуелсіздігіміздің ең басты жетістігі. Шынында да жетістікке жеттік. Біздің бірліктің шынай екеніне күмәнмен қарайтындар қателеседі. Бұл халқымыздың жылдар бойғы жасампаз еңбегінің нәтижесі. Бұл байлық пен игілік. Бұл баға жетпес құндылық. Біз оны кез келген озбырлықтан қорғап сақтауымыз керек. Ал төбі бір түркі елдерінің тұтастығын нығайтуға Түркі кеңесінің қосып жүрген үлесі сүбелі. Биыл бұл құрылымға 10 жыл. Оны құруды біздің тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған. Сонымен Түркі кеңесі бауырлас елдердің байланысын бекемдеуге қалай атсалысып жүр. Дәл қазір басталатын өзекті бағдарламасында жауап бар, бірге көрейік. Түркі кеңесінің құрылғанына 10 жыл. Биылғы жылдың басты жаңалығы оған тағы бір ел қосылды. Өзбекстанның мүшелікке өту рәсімі Әзірбайжан жерінде болды. Жалпы кеңес құрылмай тұрып, тәуелсіз түркі елдердің басын қосу идеясы біздің тұңғыш президентімізге тиесілі. Елбасы алдымен мемлекет басшыларының жоғары дәрежелі кездесулерінің өтуіне ықпал етті. Сол жиындарда бір ұйым құруға жеттігін алға тартты. Бұл үдеріс қалай жүзеге асқан жөнде бүгінгі өзектінің кезекті санында айтып береміз. Ассаламу алейкум. Кеңес одағы құрамында болған түркі тілдес республикалар тәуелсіздіктерін алғаннан кейін өзара ынтымақтасу жайындағы алғашқы нақты қадам 1992 жылы 30 қазан күні жасалып, Анкарада 6 түркі тілдес мемлекеттің президенттері тарихта тұңғыш рет бас қосты. Қазақстан, Әзербайжан, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия, Түркменстан қатысқан саммитте түркі тілдес мемлекет басшыларының кездесуін нәсілшілдік пиғылда қате тұжырымдамау керектігіне баса назар аударылды. Түркия президенті Сүлеймен Демирел'дің шақыруы бойынша 1994 жылдың 20-21 қазан күндері Ыстамбұлда өткізілген түркі тілдес мемлекет басшыларының жоғары дәрежелі екінші кездесуінде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев туысқан елдердің ынтымақтасуы үшін нақты қадам жасау керектігіне баса назар аударды. Ол Түркия мен Орта Азияның түркі тілдес республикаларының жоғары деңгейде ұйымдасулары уақытының келгендігін айтты.
Ендігәрі мәлімдемемен шектелуге болмайды. Жоғары деңгейде бір ұйым құрудың кезі келді. Мұндай ұйым және ынтымақтастық ешкімге қарсы емес. Ол әскери емес, бейбітшілік үшін. Халықтардың жақсы тұрмыста өмір сүру үшін құруымыз керек. Бірақ елбасының бұл ұсынысы өзге елдер тарапынан дереу қолдау таппады. Ол үшін арада 16 жылдай уақыттың өтуі керек еді. Бұл жағдай түркі тілдес елдердің бүгінгі ынтымақтастық жағдайына оңай келмегенін көрсетеді. Елбасының жоғары деңгейде бір ұйым құру туралы пікірі 2009 жылы 3 қазан күні Нахчыван қаласында өткен түркі тілдес елдер мемлекет басшыларының 8 жоғары дәрежелі кездесуінде іске асты. Онда Нұрсұлтан Назарбаевтың идеялары негізінде түрік тілдес елдер ынтымақтастық кеңесі мен Түркі академиясының құрылуы туралы тарихи шешімдер қабылданды. Нұрсұлтан Назарбаев түркі дүниесіндегі ынтымақтастықтың қамтамасыз етілуінде орасан зор еңбек етті. 2009 жылы 3 қазан күні Нахчыванда өткен түркі тілдес елдер мемлекет басшыларының жоғары дәрежелі кездесуінде түркі тілдес елдер ынтымақтастық кеңесінің құрылуын ұсынды. Оның ұсынысы ауыз бірлігімен қабылданды. Сонымен қатар кездесуде Қазақстанда түркі академиясының құрылуын да ұсынған Нұрсұлтан Назарбаев түрік мәдениетін ұрпақтарымызға және бүкіл әлемге таныстырайық деп ұлы түрік ынтымақтастығы үшін шын көңілден шыққан тебіренісі мен толқуын ортаға салды. 2010 жылы 15 қыркүйек күні Стамбулда өткен 9 жоғары дәрежелі кездесуінде осыған дейін жасалған 8 кездесудің қорытындысы іспеттес маңызды шешім қабылданып, түркі тілдес елдердің ынтымақтастық кеңесі құрылды. Осындай алқалы жиналыстардың нәтижесінде Түрксой, Түркпа, Түркі академиясы, Ақсақалдар кеңесі, түркі тілдес елдер ынтымақтастық кеңесі сынды бірқатар ұйымдар құрылып, жұмыс жүргізіле бастады. Елбасының еңбегі еленді. Нұрсұлтан Назарбаевқа кешегі түркі тілдес мемлекеттердің ынтымақтастық кеңесі отырысы кезінде түркі әлемінің жоғары ордені табысталды. Бұл ұйым тарихына қысқаша шолу болды. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман. Президенттік кадрлық резервтің келесі іріктеу кезеңіне 904 қатысушы өтті. Олар 50 сұрақтан тұратын тестілеу сынынан сүрінбегендер. Алда әлі бірнеше кезең бар. Басты талап үміткерлер экономиканың белгілі бір саласына қатысты эссе жазып, қарым қабілетін көрсетуі тиіс. Мемлекет басшысы жариялаған президенттік жастар кадрлық резервінің екінші кезеңі аяқталды. Ендігі 300 орынға 904 адам үміткер. Бастапқыда олардың саны 13200-ден асқан болатын. Осылайша президент тапсырмасы бойынша мемлекеттік қызметшілер жұмысының сапасын арттыру үшін арнайы дайындығы бар жас кадрларды тартуға баса көңіл бөлініп отыр. Президенттік жастар кадр резервіне барлық кезеңдердің қорытындысы бойынша тек 300 үздік және барынша даярланған жастар алынатындығын ескере отырып, қабілеттерін тестілеу кезеңінде бәсекелестік бір орынға 19 адамды құрап отыр. Қатысушылардың тестілеуді қалай өту керек және күтпеген жағдай туындаған мәселелер болған жағдайда не істеу керек, басқа да қойылған сұрақтарына онлайн режимде, әлеуметтік желілерде және платформалардың өзінде уақытылы тиісті жауаптар беріліп отырды. 904 үміткер 19 қазан күні тағы бір мәрте тестілеуден өтеді. Бұл жолы қатысушылар арнайы веб-камерасы мен микрофоны бар компьютер алдында сұрақтарға жауап береді. Бұл сыннан сүрінбей өткендері шешуші кезеңде белгілі бір экономика саласына қатысты эссе жазып, өз қабілетін көрсетуі тиіс. Белгілі бір саладағы шешімдердің әділетсіздігіне қатысты жолданатын көптеген шағымдар, нақты мемлекеттік органда немесе аймақта күрделі түйткілдер бар екенін көрсетеді. Енді бұл мәселеге дәл осы тұрғыдан қарап тиісті шешімдер қабылдаған жөн. Мемлекеттік қызметшілер жұмысының тиімділігін арттыру мақсатында арнайы дайындығы бар жас кадрларды тарту қажет. Сонымен бірге 2020 жылдан бастап біз мемлекеттік қызметшілердің санын біртіндеп қысқартуға кірісіп, үнемделген қаражатты неғұрлым пайдалы қызметкерлерді ынталандыруға жұмсаймыз.
Қорыта айтқанда президент жолдауында көрсетілген халыққа сапалы қызмет көрсетуі тиіс мамандардың жаңа толқыны қалыптасады. Атап өтерлігі мемлекеттік органдар мен ұлттық компания қызметшілерінің саны едәуір қысқарады. Бұдан шығар нәтиже білікті кадрларға сұраныс артып, сәйкесінше жоғары жалақы төленеді. Рауан Мыңбаев, Ерлан Наурызбаев, хабар 24. Елімізде 9-12 жас аралығындағы қыз балаларға қатерлі ісікке қарсы екпе жасалуы мүмкін. Бұл туралы елордада өтіп жатқан онкологиядағы көшбасшылардың дүниежүзілік саммитінде денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері хабарлады. Сонымен бұл екпе не үшін қажет? Тілшімізден білейік. Адамның папиллома вирусы жатыр мойны обырын тудырушы инфекциялардың бірі. Оған қарсы екпе жасау арқылы қатерлі ісік ауруының 90%-ын алдын алуға болады. Сондықтан мамандар қыз балаларға ерте жастан ақ осында екпе жасатуға кеңес береді. Жатыр мойнының ісігі алдын алуға болатын ауруларға жатады. Бұл негізінен екпе жасау арқылы жүзеге асырылады. Біз денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп, 9-12 жас аралығындағы қыз балаларға тегін екпе жасауды бастағымыз келіп отыр. Әрине, бұл ата-аналардың рұқсатымен ғана жүргізіледі. Ал халықаралық тәжірибеге тоқталсақ, Австралияда бұл вакцинацияның енгізілгеніне 10 жыл болды. Және олар жатыр мойны қатерлі ісігінің деңгейін төмендеткен. Жатыр мойны обырынан әлемде күніне 27 әйел қайтыс болады. Сондықтан бұл дертпен күрес дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басты бағдарламаларының бірі. Кейілдерде адам папилломасы вирусына қарсы екпе мектеп бағдарламасына енгізілген. Зерттеулерге сай жасөспірім қыздарға екпенің екі дозасы жеткілікті. Бірақ аурудың алдын алу үшін барлық нәзік жандыларға екпе алуға кеңес беріледі. Жалпы нарықта папиллома вирусына қарсы вакцина тапшылығы байқалады. Себебі әлемде бұл дәріні шығаратын екі ғана өндіруші бар. Сондай ақаты жаман ауруға алып келетін факторлардың бірі шылым шегу, дейді ғалымдар. Бұрынғы кеңес одағы мемлекеттеріндегі науқастардың 26%-ы табак өнімдерін тұтынатындар. Көңіл көншітпейтін статистика әрине. Осы орайда халықаралық тәжірибеге сүйенген министр табак өнімдері қолданысын шектеудің бірнеше жолын ұсынды. Парламентте табак және табак өнімдерін тұтынуды төмендетуге бағытталған ұсыныстар қаралып жатыр. Бұл халықтың денсаулығына тікелей әсер ететіндіктен саланы қатаң бақылауға алу маңызды. Сондай-ақ біз темекі жарнамасын азайтуды көздеп отырмыз. Өйткені бұл тұтынушылардың санын төмендетеді. Бұған қоса біз жаңа денсаулық сақтау жүйесін дамыту бағдарламасында табак өнімдері мен ішімдікке қосымша салық енгізуді ұсынамыз. Сарапшылар қатерлі ісікпен күреске жекеменшік секторды тартуға ұсынады. Әлемдік дертті жеңу үшін медициналық мекемелер мен зерттеу орталықтары бірлесіп жұмыс істеу керек. Сонымен қатар халықтың уақытылы тексеруден өтуі де маңызды. Министрдің айтуынша, жаңа денсаулық сақтау кодексі аясында қызметкерлер скринингтен өту үшін ол жұмыс күні уақыты болып есептеліп, ақы төленеді. Егер жұмыс берушілер бұдан бас тартса, оларға арнайы санкциялар қарастырылған. Ғазиза Мұхамеджанова, Ербол Дайыров, хабар 24. Октябрьск ауылының тұрғындары ауыз суды өзеннен ішіп отыр. Батыс Қазақстан облысында қала мен іргелес қоныстанған бұл елді мекенде мектеп, балабақша не мәдениет үйі жоқ. Сөйтіп ауылдың үлкені де кішісі де алысқа сабылып жүр. Бұған сол өңірдегі әріптесім Талғат Серікқалиұлы да көз жеткізіп қайтты. Сағынбай Жаңбыршиевтің отбасы ауыз суды өзеннен алып ішіп отыр. Өзі бірер жыл бұрын Қаратөбе ауданынан көшіп келіпті. Қалаға жақын ауыл болған соң тұрмысы да түзеулеу ме деп ойладым. Алайда мұнда қинайтын проблема жеткілікті, дейді ол. Су жоқ, шешілмей жатыр. Көптен 2-3 жылдан бері осы айтады, сол постоянно болады, болмай жатыр. Сол арасында құдықтан жаңа аламыз. Оның құдық бұзып қалады, жаңа сапсары ғой. Өзеннен аламыз, иә. Шайға аласыз. Енді түндіріп ішеміз енді ішуге. Тұрғындарды қинайтын тағы бір мәселе ауылда орта мектеп атымен жоқ. Сол себепті балалар округ орталығы Мичурин мен Асан ауылындағы мектептерге қатынап оқиды. Айналма жол болған соң оқушылар күн сайын 40 шақырым жол жүруге мәжбүр. Автобус енді бірде жүреді, бірде жүрмейді. Уже 2 айдың көлемінде ол бірсімен жүрмейді, бірсімен жүреді. Ол да арасында жүрмей қалады. Немен барамыз, таксимен барамыз, жаяу барамыз, Америкаға дейін сөйтіп жүреміз. Бір автобус десятка жүреді. Қызды вокзалдағы 45-ші мектепке апарамыз. Қалалық мектепке апарамыз. Мұнда беруге болады, неге Асанға, Плодовошняға. Онымен ол автобустарда ертең қыстың күндері бұзылып қалады.
балаға білім жоқ, бір күні барады, екі күн бармайды. Ал өзіміз апарып отырық. Өзіміз апаруға не жоқ, тек жаңа автобусымызды шешіп берсе. Мектептің осы ауылда болған жақсы. Кейде күн ашық, жаңбыр жауғанда жүрмей алады. Сондай күндері біз сабақтан қалып қоямыз, жиі кейбір пәндердің не программаларды өтпей қаламыз. Октябрьский тұрғындардың осындай мәселелер қинайды. Аудан басшылары ауылдықтарды толғандырған жайттермен жақсы таныс. Автобус мәселесін шешу үшін қосымша бағыттарды іске қосуға болады. Немесе несие алып, жолаушы тасымалымен айналыссам дейтін кәсіпкерге қол ұшын беруге әзірміз дейді аудан әкімі. Мектеп мәселесі Жамбыл елмекенде және оған тиісті қасындағы елмекендерге байланысты қазіргі таңда өте қажетті деп білеміз де, және де оған жобалық сметалық құжаттамаларды дайындап 300 орындық мектепке біз сұраныс жасап отырмыз қазіргі таңда. Ол мектеп салынса, барлық осы айналандағы ел мекендер мектепке тасымалдау жасайтын боламыз. Ал ауылдың басты проблемасы ауыз су мәселесін түпкілікті шешу алдағы жылдардың еншісінде. Жобалық сметалық құжаттамасы дайын, ауылға су құбырын тарту үшін кемінде 400 миллион теңге қаржы қажет болады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, Хабар 24. Қостанайдың іргесіндегі Амангелді су қоймасының әбден тозығы жетті. 60 жыл бұрын салынған стратегиялық маңызды нысан жоспар бойынша биыл қайта жаңғыртылуы тиіс еді. Қаржы бөлінген, мердігер анықталған, бірақ басталған іс сол бойы аяқсыз қалды. Қостанай қаласын ауыз сумен қамтамасыз етіп отырған су қоймасының қазіргі жағдайы мен құрылыстың неге тұралап тұрғандығын тілшіміз анықтады. Қостанай облысында 6 су қоймасы бар. Олардың барлығы кемі ширек ғасырдан астам жөнді жөндеу көрмеген. Мысалы, Амангелді су қоймасының қазіргі ахуалын мамандар қанағаттанарлық деп бағалағанымен, төтенше жағдайға шақ тұрғандығын мойындайды. Мінекей өздеріңіз көріп тұрғандай, кейбір мына бетонның құрылымдардың просадка берген жерлері бар. Сосын шовтарының арасы ашылған, көп су өткен жылдары әсері болады, сезіледі. Құрылым қозғалады. Қатты ағыс кезінде ауыр қақпақты кранмен көтеріп жабудың өзі біраз қиындық тудырады екен. Суасты бөгеттері мүжіліп кертілгендіктен кетігіне келе қоймайды. Тығыз жабылмағандықтан су жыра тауып, өздігінен ағып кетеді. Қойманың кемір қақпақтарын жылда тоттан тазартамыз. Алайда жарты ғасыр бұрын салынған қақпақтар әбден жұқарып ескірген, майысқан тұстары да бар. Сондықтан төтенше жағдай туындау қаупін жоққа шығаруға болмайды. 2016 жылы жүргізілген мемлекеттік сараптама Амангелді су қоймасы күрделі жөндеуді қажет ететіндігін растады. Оның сметалық құны 253 миллион 710 мың теңге деп белгілен. Былтыр қазан айы мердігер анықталып, онымен келісім шартта жасалған. Бірақ жаз бойына бітірілген шаруа шамалы. Тапсырушымен бекітілген жұмыс жүргізу кестесі болады ғой. Әр атқарылатын құрылыс-монтаж жұмыстарын соны бірнеше қайта бұза берген үшін келісім шарт тоқтатылып, ол мердігер сотқа беріліп, сонымен соттың шешімі бойынша недобросовестный дейміз ғой, енді поставщикке жатқызылды. Одан кейін тамыз айы екінші қайтара тендер өткізілген. Оған қатысқан екі мердігер де тиісті талапқа сай келмепті. Сондықтан тағы бір мәрте байқау жарияланды. Мердігер анықталғанның өзінде жөндеу жұмыстары алдағы жазда басталады. Ал арнайы келіп тексерген мамандар су қоймасы көктемгі тасқынға төтеп беруге тиісті деп отыр. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай, Хабар 24. Осы Қостанай өңірі мен Челябі облысы арасындағы қарым қатынас нығая түседі. Шекаралас аймақтардың іскерлері әріптестікті нығайтуға қатысты маңызды меморандумға қол қойды. Оның ішінде өнеркәсіп өндірісі, білім, мәдениет және спорт саласындағы тиімді келісімдер бар. Қостанай мен Челябі облыстар арасындағы іскерлік байланыс жылдан жылға нығайып келеді. Биылғы 9 айдың ішінде шекаралас облыспен сауда-саттық 820 миллион ақш долларына жетті. Бұл өткен жылғы көрсеткіштен 17%-ке артық. Қос облыстың шекарасында логистикалық орталық орналасқан. Қостанайлық автомобиль зауыты сонда көліктерді сақтау, қосалқы бөлшектерді жеткізу тұрғысында келісімдерге қол қойды. Тұрғын үй секторын бірлесіп дамытуға ниеттіміз. Мәселен, Челябіде мұнаралы крандар шығаратын зауыт бар. Соларды біздің нарыққа тарту негізгі мақсаттарымыздың бірі саналады. Челябі облысының жалпы тауар айналымының 1/4 Қазақстанға тиесілі. Жылдық айналым 1 миллиард 800 миллион ақш долларына тең. Соның едәуір бөлігі металлургия саласы. Соглашение позволит. Магнитогорск металлургиялық комбинатына жыл сайын 12 миллион тонна темірген және жентектерін жеткіземіз. Әрине, көлемді арттыруға екі жақта мүдделі. Сол себепті бүгінгі келісім өзара әріптестікті одан бетер дамыта түсетініне сенімдіміз.
Кездесу аясында білім, денсаулық сақтау, мәдениет, туризм бағыттарында ынтымақтастықты нығайтуды көздейтін келісімдер бекітілді. Біздің облыста да өңдеуші өнеркәсіп, кен өндіру, ауыл шаруашылығы, көлік құрастыру секторларын дамыту жолға қойылған. Осы бағытта тәжірибе алмасып, тиімді жобаларды іске асыруға дайынбыз. Ал бүгінгі бизнес-форумда ресейлік тарап инновациялық жоғары бәсекеге қабілеттілігімен ерекшеленетін тиімді ұсыныстарын жеткізді. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Заманауи қазақ әдебиетінің антологиясы Мәскеуде таныстырылды. Поэзия, проза жинақтарын Мәскеу мемлекеттік университетінің баспаханасы орыс тіліне аударып басып шығарған. Еңбектің тұсаукесер рәсімінде Ресей жазушылар одағының жетекшілері, аудармашылар, әдеби редакторлар мен танымал сыншылар қатысты. Жоба рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асқан. Заманауи қазақ мәдениетінің әлемдегі орны жобасы аясында қазақтың әдеби шығармалары бірнеше тілде басылды. Тұңғыш рет поэзия мен проза жанрында қалам тербеген 60 автордың еңбегі Біріккен ұлттар ұйымының ресми 6 тіліне тәржімаланды. Антологиялардың тұсаукесер рәсімі Мадрид, Париж және Лондонда өтті. Ең бастысы біздің жаңағы әдебиетімізді үлкен оқырманға жеткізу. Сұлтан, біз енді бұл мақсатқа жеткен сияқтымыз, өйткені ең жаңаға біздің белгілі авторларымыз, оның ішінде жас буында бар, орта буында бар, жаңа классиктарымыз да бар. Сол кісілердің туындылары арқылы біздің енді еліміз туралы үлкен мағлұмат алады деп сенемін. Өйткені тек қана біздің әдебиет арқылы біздің ұлттың болмысын, ұлттың мінезін, ұлттың дәстүрін, оның жаңағы мінезі білуге болады деп сенем, сондықтан біз сол мақсатқа жеткен сияқты. Әр антология шамамен 500 беттен тұрады. Жинаққа енген шығармалар Ресей, Ұлыбритания, Франция, Испания, Мысыр және Қытайдың жетекші баспаханаларының қатысуымен аударылған. Бұл жұмысқа Мәскеу университеті қатыстырылғанына өте ризамыз. Біздің негізгі міндеттеріміздің бірі жас буынды тәрбиелеу, яғни оларды үлгі тұрарлық мәдени жетістіктермен таныстыру болып отыр. Қазақ әдебиетінің антологиясы әлемнің 70 мемлекетіне таратылады. Бұл осы елдерде тұратын 2,5 миллиард халық біздің төл әдебиетіміздің жауһарларымен сусындай алады деген сөз. Ақын немесе дарынды жазушы сөз айтқанда оның үні халық кесіше бейнелеп сөйлейді. Бұл оқырмандардың қаны мен жанына сіңеді. Ең бастысы оқырманын табу. Сол себептен бүгін осы залда отырған 100 адам осы әдебиетке төселіп, біздің кітаптарымыз алып жатыр. Халық мұны естіп артынан ереді. 20 мың дана тиражбен басылған антологиялардың орыс тіліндегі нұсқасы осы тілде сөйлейтін 14 елдің 3,5 мың кітапханасы университеті мен ғылыми орталықтарына жеткізіледі. Жұлдыз Атагелдиева, Дана Нұржан, Александр Любителев, Ресей, Хабар 24. Хабарымызды анығын айтқанда бағдарламас түнде сөз көзегін ғазар әріптесім Еркін Байғабылына берем. Рахмет бауыржан, бүгінгі біздің хабарымызда латифундистер алып жерді пайдаланбай жатқан жерлерді қайтадан мемлекетке кері қайтару мәселелері жөнінде әңгіме қозғайтын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Армысыздар ағайын, тікелей эфирде анығын айтқанда хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабылұлы. Елімізде жерді алып-алып оны пайдаланбай отырған латифундистердің көп екендігін мемлекет басшысы өз жолдауында мәселе ретінде көтерді. Елімізде мұндай жерлердің көлемі қанша? Латифундистердің нақты саны бар ма? Олардан жерді мемлекетке кері қайтарудың қандай жолдары бар? Үкімет пен парламент осы бағытта не істеп жатыр? Осы және басқа да сұрақтарға жауап алу үшін біз бүгін студиямызға Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Жексенбай Дүйсебаев пен Ауыл шаруашылығы министрлігінің жер ресурстарын басқару комитетінің төрайымы Гүлжахан Бимендинаны қонаққа шақырып отырмыз. Студиямызға қош келдіңіздер. Жақындығына президент өз жолдауында елімізде шөп қорған иттің кебін киген латифундистер көбейіп кетті.
пайдаланылмай жатқан ауыл шаруашылығы жерлерінің қайтарып алатын кез келді. Жер біздің ортақ байлығымыз және оны кім игерсе соған тиесілі болуы тиіс. Үкімет пен парламент осы түйткілді реттеудің тиімді жолдарын ұсынуы керек деді. Енді осыған байланысты жалпы біздің қоятын сұрағымыз, елімізде қанша жер осы латифундистердің қолында? Екінші сұрақ, бұл кейбір жерлер, мысалы біздегі кезінде паймен берілген жерлер де бар ғой. Ондай жерлер бізде қанша? Жалпы осы мәселемен бірінші осы сұрақпен бастасақ. Расында да өзіміздің президентіміз расында да айтып кеткен болатын, жаңағы пайдаланбай жатқан жерлерді, тиімсіз пайдаланып жатпай жерлердің барлығын, жеке қолдарында болғандардың барлығын қайтадан мемлекет меншігіне қайтару туралы атап өткен болатын. Қазіргі таңда өзіміздің үкіметтің тарапынан жаңағы жол картасы шығарылды. Ол жол картасының ішіндегі жаңағы мемлекетке жерді қайтарудың мәселесі үлкен мәселе болып қойылып отыр. Оның ішіндегі жаңағы жерді қайтарудың мәселесіндегі автоматтандыру жағдайын қарастырылып отыр. Оның үстіне жаңағы жерді қайтару мәселесінің жаңағы уақытын мерзімін қысқарту. Сондықтан қазіргі таңда бұл сіздің қойып отырған мәселеңіз, көтеріп отырған мәселеңіз де күнделікті талқыланып жатыр. Ендігі автоматтандыруға келетін болсақ, мысалы, қазіргі таңда ғарыштық мониторинг деп айтамыз. Ғарыштық мониторинг арқылы жер учаскесін қарап, жаңағы пайдаланбайтқан жерлердің барлығын СМС хабарлама арқылы арасында да қарап, оны істемеген жаңағы жерді пайдаланбаған жағдайда мемлекеттік қайтарудың жолдарын, қысқарту жолдарының барлығы қазіргі таңда қарастырылып, бекітіліп, жаңағы мемлекеттік органдармен келісім шарттар келісіп жүргізіп жатыр. Ол жайында қазір жұмыс жалғастырып жатыр. Жексенбай Қартабайұлы, жалпы енді сіздер сайлаушылармен көп кездесесіздер, жергілікті жерлерде ауыл адамдармен көп кездесесіздер. Жалпы осы мына латифундистерге байланысты олардың тарапына сіздерге шағым айтатын адамдар бар ма? Жалпы сіздерде енді осы мемлекет басшысы тапсырма бергеннен кейін әртүрлі сараптамалық жұмыстар жүргізіліп жатқан шығар. Жалпы латифундистерге қатысты қандай бір ақпараттар бар сіздерде? Енді ол туралы көптен бері айтылып жүр, бүгін айтылып жүрген жоқ ол мәселе латифундистер туралы. Бірақ та бұлардың енді жер көлемі де басқа шаруашылық мәселесіндегі несие алу мәселелері, құрал жабдықтар алу мәселелері бұларда енді үлкен жолға қойылған жер көлеміне байланысты. Бірақ та біздер осы латифундистерге кейбір жағдайларда, мысалы уәкілетті орган, міне ауыл шаруашылық министрінің өкілі отыр ғой, өзіміз қолпаштап кішкене демеу беретін сияқтымыз. Олай дейтінім, мысалға 2014 жылы осы ауыл шаруашылық министрінің ұсынысымен ауыл шаруашылығындағы тауар өндірушілерге қаржылай сауықтыру мәселесін қарастыру керек деген. Соның ішіндегі енді тауар өндірушілерді қарасаңыз, мысалға 89%, 90% жаңағы егін егетіндер, бидай өндірушілер. Мал шаруашылығы жоқтың қасы. Ал енді соның ашып қарасаңыз, осы жаңағы латифундистеріміз отыр. Ішінде ме? Ең басында, ішінде емес. Мысалға мен сізге айтайын, 600 миллиард теңге бөлінді. Бірақ та ешқандай сауықтыруды біз көре алмадық. Бұл қай жылы бөлінген қаражат? 14 жылдан осы бүгінге дейін. Сол олардың сосын жаңағы алған несиелерін 9 жылға дейін пролонгация жасады. Оның пеня штрафын бәрін алып тасталды. Енді 3 жыл каникул беріліп, 3 жылдан кейін қайтарылу керек, көктейін түскен жоқ. Ал соның бәрін дұрыстап қарасаңыз, жаңағы латифундистеріміз. Сонда біз оларға неге көмектесеміз? Сондықтан ауыл шаруашылық министрлігіне тікелей қою керек сол сұрақты.
Неге бұл кісілер бір жағынан бұлай дейді, екінші жағынан бұлай жасайды? Бәрекелді, сіздерге қойылып отырған сұрақ, шынымен де өте орынды сұрақ. Неге біз латифундистерге өзіміз көмек көрсетеміз? Жаңа мен сізге қазір айтып кетейін бір шектеулер туралы. Мына 16-шы жылы көтерілген ана білесіз сұрақтардың барлығын. Сонда жаңағы расында да жаңағы көп көлемді берілетін жер учаскелері туралы айтылған болатын. Сондықтан қазіргі таңда ауыл шаруашылық жерлерінің көлеміне бір қолға шектеулер қойылып отыр. Қазір ол шектеулердің барлықтарын жаңағы максимальный размер деп айтамыз жаңағы шектеулі алаңына ауылатын жерлерге. Оны әр облыстарда өздерінің жаңағы мәслихатпен жаңағы жергілікті атқарушы органның шешімдерімен жаңағы қолданып өздері әр өңір өзінің шектеулі алаңдарын бекітіп отыр. Қазіргі таңда сол шектеулі алаңдардың арқасында қазіргі жаңда Қазақстанда өзі қаулы қабылданады. Барлық жерлерде жаңағы шектеулі алаңнан көп жер беруге болмайды деген. Ол жұмыстар қазіргі жаңда жүргізіліп, оны да қазір енді осы бекітуге кіргізіп отырық үкіметке. Сондықтан енді шектеулі алаңдарға шектеулі қоятын болсақ, бір қолға енді одан жоғарғы жер учаскелерін сұрамыз. Сіздің айтып кеткен сұрағыңыз бір мәселесі жаңағы жер пайлар дедіңіз, үлестері дедіңіз. Расында да 94-ші жылы осы 90-шы жылдың басында жаңағы расында да жаңағы Совет кеңесінің тарқаған кезінде адамдарға үлес қылып берді. Енді бір жағынан айта кету керек, латифундистер деп, мысалы, егер де қарап айтатын болсақ, олардың барлығы жаңағы елді мекендердің жерлерінің үлестерімен құрылған компаниялар, да? Мысалы, олардың ішінде бір ғана емес, онда бүкіл ел отыр, айта кететін болсақ. Сондықтан қазіргі таңда солардың барлығын ескере отырып, жергілікті атқарушы орган жаңағы мәслихаттармен бірге ескере отырып, сол көлемдегі жаңағы алаңдардың барлығын бекітіп отыр. Енді ол қазір үкіметке кіріп бекітілетін болады. Одан жоғары көлемдегі жер енді берілуге болмайды деген қиын болады. Шамамен қанша ең жоғары көлемдегі жер? Енді ол әр өңірдікі әртүрлі. Әрине, орташа есеппен алсақ, солтүстік жерлердегі әрине оның көлемі үлкенде болады, 30-40 мың гектарға дейін болады. Оның өзі мен жайылым, мен тек қана егістік жерді айтып тұрған жоқпын, жайылым барлық ауыл шаруашылық жерлігін айтып тұрмын. Ал енді содан көп алуға болмайды. Да, көп алуға болмайды деп есептеймін. Ал ең азы қанша болады? Енді оның ол оңтүстік суармалы жерлерді есептейді. Оның үстіне тағы да әрі көлемде жерлердің алаңында жаңағы видугоди деп айтылады, жаңағы жайылым жерлер, егістік жерлер барлығы бөлініп отырады. Оның ауданның өзінің көлемі бар, одан облыстың көлемі бол. Сондықтан ең аз жерлердің өзі, мысалы оңтүстік өңірлерде жайылымды жерлердің өзі сол 2-3 мың гектардан аспайтын болады. Осындай ұсыныс айтып жатырсыздар. Бұл енді әрі қарай парламентте талқыланады, одан кейін барып ол бекітілетін болады. Жоқ, ол парламентте емес, ол енді қазіргі мәслихаттармен шешім қабылданып отыр жергілікті атқарушы органдардың. Одан кейін барып жаңағы енді үкіметтің қаулысымен қабылданатын болады. Жалпы енді еліміз бойынша осы пайдаланылмай жатқан жер қанша гектар жер бар? Пайдаланбай жатқан жеріміз қазіргі таңда жергілікті атқарушы органдардың ақпараты бойынша 2,2 миллион болып тұр. 2 миллион 200 мың гектар болып тұр ғой өзі. Олардың барлығына қазір жаңа қайтару процестерін жасап жатыр. Жергілікті, өйткені жерді қайтару, тексеру барлығы жергілікті атқарушының құзыреттерінде. Сондықтан ол жерлерді қайтару, жаңа сот арқылы қайтару, оның процестері бар. Енді жаңа айтып кеттім, бірінші сұрағымда сіздің қойған сұрағыңыздан кейін. Ол процестерді қазір қысқарту, жаңа автоматтандыру жағдайларын бәрін қарастырып жатыр заң жобасымен дұрыстайық деп. Ал онда егер де қысқартатын болса, сот шешімімен қанша жылға дейін қысқартуға болады? Енді қазір менің білуімше 2-3 жылдай созылады екен. Олар 2-3 жылдан тез қысқартуға бола ма? Оны былай қылып отырып, вегетационный периодта 1 жыл уақыт береміз. 1 жылдың ішінде себепсіз жағдайлармен қолданбайтын болса, оны жаңағы сот арқылы алуды қарастырып отырмыз. Жақсы. Енді парламенттің тарапынан осы пайдаланылмай жатқан жерді кері қайтарып алу мәселелеріне байланысты қандай депутаттардың ұсыныстары бар? Соны айта тұрсаңыз. Енді ұсыныс қандай бізде? Жер кодексі бар. Алдыңғы жылы ғана қабылдадық. Жұмыс істеу керек сол жер кодексімен. Бірақ өкінішке орай сол заңдарды біз қабылдаймыз. Бірақ атқарушы орган, уәкілетті органдар
соны аяғына дейін жеткізбей жатады. Мен сізге бірақ мысалды айтайын. Біз 2017 жылы 20-ші ақпанда жайында туралы заң қабылдадық. Қазіргі уақытта ауылды жерлерде малымызды бағатын жер жоқ деп отырғандар көп. Иә. Бірақ соған 2,5 жыл өтті, 2,5 жылдан аса өтті. Солай ғой. Бірақ та сен қозғалған жоқ. Бұл заңның ерекшелігі әрбір ауылдық округ өзінің жаңа жоспарын құрады, жайылым тұрады. Жердің бәрі ауылда ғой. Иә. Ауыл шаруашылық министрлігінде емес, сонда жатыр ғой. Олар 5 сақтай біледі ана жерді. Кімнің жері, қанша жер? Иә. Бұл жер енді бұл заң нағыз ауылға керек заң. Осы заңды біз қарап, депутаттар сол жергілікті өзін-өзі басқару жүйесіне бердік. Шешуді. Жергілікті әкімшіліктерге ғой. Әкімшілік өзін-өзі басқару жүйесі өзі халық. Сол округтің өздерінің жоспарларын құрайды. Басқару жүйесі, пайдалану жүйесі. Енді мен жайылым туралы айтып отырмын. Иә. Сол арқылы бекітеді ол жоспарды. Мәслихатқа береді ауданның, ауданның мәслихаты бекітеді. Оны юстиция арқылы тіркегеннен кейін олардың былайша айтқанда сол ауылдық округтің заңы болып табылады. Қарасақ. Соған жаңағы заң, жайылымдар заңы мүмкіншілік беріп отыр. Сол арқылы басқа заңдар да жұмыс жасайды. Мысалға, егер бір ауылдың маңында бағылатын жер болмаса, сауын сиырға. А басқа малдар шалғай жайылымға кету керек. Біз жерде 187 миллион гектар жайылым жер бар. Ауыл шаруашылығының жері 220 миллион. Жаңағы 30-33 миллион ма, 35 миллион ма ол егістік жерлер. Оның ішінде бидай егетініміз 11 мекен, 12 миллион мекен қысқартып 11 миллионға дейін бірақ түсірдік. Енді нан бағасын не көтеріп атыр деп айтамыз. Бұрын 2013 жылы 13 миллион гектар бидай егетіміз. Қазір 11 миллионға кеттік. Енді әкеліп құрғақшылық дейді, анау дейді, мұнау дейді. Дегенмен де негіз онда емес. Сондықтан жердің мәселесі бұл үлкен мәселе. Енді жаңағы жайылымды айтып кеттім. Сол арқылы 187 миллион гектарды оборотқа қосуға болады. Біз соның тек қана 43% қолданып отырмыз қазір, 80 миллион гектар. Оның 20 миллионы ауылдың маңайындағы жер, сол малдың бәрі сол жерді таптап жатыр. Деградация шығарған шаң, күл, аурудың малы да сол, бәрі де сол, ешқандай өнім одан ала алмайсың. Бірақ сол заң жұмыс істемей отыр. Мінекей жер комитетінің бастығы алдында отыр, басын изеп. Ал бірақ жұмыс істемейді. Ол әкілетті орган бұған жауапкер. Неге істемейді? Осы телевизордың көзінше алдында айтсыншы, неге істемейді? Иә. Сұрақ сізге. Арасында да елді мекенді жерлердің ішінде, мысалы, енді жайылым жерлер болатын болса, олар 23 миллионды құрап отыр. Ал енді өзіміздің территориямыз 272 миллион болса, оның 105 миллионы жаңағы ауыл шаруашылық мақсатындағы жерлер ғой. Енді олардың барлығы жаңағы таратылған жерлер, ол жерлерде жұмыстарды істеп жатыр. Арасында да жаңағы одан басқа да бізде 97 миллион жаңағы қордағы жеріміз бар. Ол қордағы жерлердің мысалы қазіргі дейін қарайтын болсақ, жаңағы сапасын қарап көріп жатырық. Ол жерлерде де расында да егер айтып кететін болсақ, барлығы тиімді пайдалануға жіберілетін жерлер де бар, немесе олардың ішіндегі жаңағы тасты жерлер де бар. Керек олардың барлығын қазір сапасын қарастырып, бөліп барлығын жаңағы өзінің карта жасап жатырық біз. Өзі керек жерлердің қандай жерлерді тиімді пайдалануға болады, қай жерлерді жаңағы берілуге болады, қай жерлерді трансформация жасауға болады деген үлкен карта жасап жатырық. Қазіргі таңда бұл жұмыс жалғасуда. Жақсы, енді жаңағы министрліктің пайдаланылмай жатқан жерлерді кері қайтару мәселесіне байланысты жол картасы дайындалған жөнінде айттыңыз. Ол мысалға әлемдік тәжірибені алатын болсақ, мысалға Ресейдің өзінде
егер де осындай пайдаланмай жатқан жердің иеленушісіне, егер де ол дұрыс пайдаланбайтын болса, 100 есе салық көбейтіліп қойылады екен. Сонда ол амалдың жоқтығынан салықты көп төлейтін болғаннан кейін өзі қайтаруға өзі әрекет жасайды. А бізде сондай бір тетіктер жасалып жатыр ма? Бар, ондай тетіктер бар. Оны алдында да 15 жылдан бері одан алдында да қарастырылған мәселе, бұл налоговый жаңағы салық кодексінде қарастырылған. Пайдаланбаған жерлерге 10 есе жер салығы көтерілген. Мысалы, инспектор өзін тексеріп келіп, жер пайдаланушылық бұзушылықты бақылайтын болса, жаңағы салық комитетіне арнайы хабарлама жібереді, жерді осындай пайдаланбай жатыр, салығын көтеру керек дегендей. Сонда салық комитеттері оны 10 есе көтеріліп, ол жағынан жұмыс жасалып жатыр. Ал енді қазір көтеріліп отырған мәселе, жаңағы оның үстінде қазір қойылып отырған бір тапсырмалардың бірі, ол жаңағы экономикалық түргіде жаңағы жердің салығын жаңағы пайдаланбай жатқан жерлерге көтеруге. Қанша пайызға дейін көтеру? Қазіргі таңда 20% деп отырмыз. Ол енді бізге айтылған сөз. Енді бірденен көтеруге болмайды. Енді рет-ретімен көтеруге. Қазіргі таңда 20% көтеріледі деген айтады. Болжамдар болды. Ұсыныстар бар болып отыр. Бұндай ұсыныстарға өзіңіз қалай қарайсыз? Салық арқылы олардан жерді бері қарай кері қайтару. Бұндай ұсыныстарға әртүрлі қарай. Өзіңіздің ойыңызды айтыңыз. Әртүрлі қарай. Неге десеңіз, бұндай мәселе бүгін қолданып отырған жоқ бізде. Иә. Yeah. Біраз уақыттан бері қолданып келе жатыр. Бірақ 10 есе көтеру керек болатын малықты, салықты. Yeah. Сонда ол қолда іске аспай жатқан сияқты. Енді іске аспай. Енді іске асақ жаңағыдай қып қайтару керек еді. Президент айта ма? Yeah. Мемлекет басшысы айтпайды ғой. Іске аспай жатыр. Өкінішті орай, өкінішке орай, осы біздің заңдарымыз аяғына дейін жетпей жатады. Мысалға, маған айтсыз қазір мінекей, комитеттің бастығы отыр ғой, жер комитетінің. Сол 10 есе көтерген салықтан қанша гектар қайтарылды осы күнгі? Дұрыс, өте орынды сұрақ. Шынменде қанша жер қайтарды? Қазіргі таңда біз 12 жылдан бері, 15 жылдан бері осыны жаңағы сараптама жасаған болатынбыз. Одан сол уақыттан бері 7 миллион гектар мемлекеттік меншігіне жаңағы 10 есе салық қойылған жерлерден 7 миллион гектар мемлекет меншігіне қайтарылып отыр. Тек сол салықтың арқасында түскен дүние ме? Жоқ, салықты былай. Сіз салықты айтыңыз. Салықты да салады. Инспектор тікелей айтыңыз. Мен сондай тікелей сұрақ қойдым сізге. Менің екі сұрағым ба, сіз жауап бермей кеттіңіз. Бірақ мен оны енді арман қарай нетпей қояйын тайтпыш деп. Бірақ енді мұраны сіз аяғына дейін жеткізіп айтыңыз енді. Мен сізге түсіндіріп айтайын. Инспектор келіп тексергеннен кейін. Жоқ, оның бәрін білеміз. Оның бәрін айтуым керек. Қанша гектар осы салықтың 10 есе көбейткенінен жер қайтарылды? Солай емес пе? Иә, нақты дерек сұрап отырмын. Жоқ, екіншісі. Мен айтайын арман қарай. Жарайды. Осы 7 миллион. Арман қарай мен айтайын. Енді қазір 20-30 есе көбейтеміз дейді. Иә. Мен жаңа ұсыныс. Енді баяғы жартас бір жартас болып қала береді. Бұған үлкен кешенді өзгерістер керек. Қандай өзгерістер? Мен жаңа ғана жайылым туралы заңды айттым. Сол арқылы мынау ауылдың маңайындағы малын бағатын жерлері жоқ кісілердің бәріне жер тауып беруге болады. Біздерде 32 миллион бүкін мал бар барлығы, тұяғымен санағанда. Ал бұрынғы ата бабаларымыз 13 жылдары 90 миллион малға дейін баққан. Сондықтан осы жерде біздер қандай малды бақсақ та жер жетеді. Бірақ 30 миллионды енді баға алмаймыз, жер жоқ дегенде ұят шаруа. Сондықтан уәкілетті орган жұмыс жасау керек. Қазіргі уақытта қолдарында бәрі бар. Мынадай анау жол картасы да керек жоқ. Сол жаңағы жер кодексі, жайылымдар заңын, сосын кооперация заңы бар, ауылшаруашылық өзі заңды көп емес сондай. Агроөнеркәсіп кешенінің заңын қабылдадық, жуырда Алла жаса мемлекет басшысы қол қояды. Сол заңдардың бәрін тәптіштеп өкілетті орган жұмыс жасаса, кешенді түрде бірақ. Жай ғана бірақ несінде ұстап, сонда ғана бұл мәселе түзелетін болады. Бұны біз жаңағыз айттыңыз, жүзесі көбейтейік.
30 есе көбейтейік. Мәселе өзгермейді. Мен сізге айтайын. Егер де біз дұрыс бағытпен жаңағы заңдарымызды орындатпай, біз екінші, үшінші сатыға көтере алмаймыз. Сондықтан қазіргі біздің ауыл шаруашылық министрлігі бұған басқаша түрде қарап, басқаша түрде жұмыстарын өзгертіп, жұмыс жасау керек. Мәселе міне осында. А бұл үшін не жасау керек? Халықпен, товар өндірушілермен, жер пайдаланушылармен жұмыс жүргізу керек. Мысалға, қазіргі уақытта елді мекендерде мысалы малы бар, жері жоқ. Жері бар, малы жоқ. Бұл қандай заңсыздық? Ал заң бар қазір, бұрын заң жоқ деді. Неге осыны қазіргі уақытта ауыл шаруашылық министрі соны неге жасамайды? Кім кедергі жасап отыр бұл кісілерге? Бұған ешқандай қаржы да керек жоқ. Бұған ешқандай бір мысалға керек дүние мысалға деген дейін, ол да керек жоқ. Бар да белшене білекті сыбанып, ауылда кісілермен, жергілікті атқарушы органмен барып жұмыс істеді, бәрін шеш. Қазір ауыл шаруашылық министрлігінде қанша қызметкер жұмыс істейді? Білесіз бе? Білмейсіз. Соларды қысқартып, жұмыс істейтіндерге ақшасын көбейтіп, бұны өзгертпесе осылай, түк өзгермейді. Көрдіңіз бе? Ей міне, сонан кейін ғана барып, мал жаятын жер жоқ. Бір, жеріміз бола тұрып, заңымыз бола тұрып. Екіншісі, егістік көлеміз бар бола тұрып, экспортқа шығара отырып, енді нанды қымбаттатып отырмыз. Сонда бұны қалай түсінуге болады? Күллі қолдарында карта бар, ол сол жол картасы сол бар қолдарында. Екінші велосипед изобретет, керегі де жоқ. Соған қызмет жасау керек, оларға басын ауырту керек басқа жақта, жаққа. Ананы қалай істеуге басын ауырту керек. Сол мәселе бұларда жоқ. Мен осын шындығын айтайын. Сіздің уәжіңіз, сіздің пікіріңіз. Біздің талабымыз айтып отқан жаңағы мәселелердің барлығы өз жол картасына сай жұмысты жасап жатырық. Енді жаңағы салық мәселесіне келетін болсақ, бұл экономикалық тұрғыдағы жердің тиімді пайдалануы және қатар жоқ, сіз кешіресіз, сіз жұмыс жасап жатырмыз, жақсы жұмыс жасап жатырмыз. Енді неге шешілмейді онда осы мәселелер? Бұл енді... Неге осы қалып келе жатыр? Міне 2,5 жыл заң жаңағы шықты дүниеге. Жарайды, бір жылы былай кетсін. Енді түсіндіру мәселесі бар, тағы мәселесі бар, анасы бар, анасы бар, бұнда түсінеміз. Тем более заңа заң. Ол ондай заң бұрын болмаған, солай ғой да? Бізде жайлым заңы. Жай болған жоқ. Иә. Соны енді жарайды, 1,5 жылы кетсін. Енді бір жылы қалды ғой жұмыс істеп, белсенді жұмыс тұрып, соны кірістіріп, әрмен қарай нәтижесін шығарып. Қазір мен бүгісі маған қазір тоқтаңыз. Қазір бүгісі айтса ғой. Міне. Жәке, сіздердің заңдарыңыз құлпырып, міне жұмыс жасап жатыр. Ел көңілді бәрін рахметін айтып жатыр. Десе мен мынау теледидардан көзінше бүгісіге 1,000 рахметімді айтар едім. Бәрекелді. Қазір мен ондай рахмет айта алмаймын. Көрдіңіз бе? Мәселе. Сондықтан біздің мамандар, ауыл шаруашылық министрлігі, уәкілетті орган жұмыс істемей, біз жаңағы тағы бір жол картасын туындырайық. Солай ғой да, тағы басқасын туындырайық. Жақсы аға. Өзгеріс дегенді құру болмайды. Ойыңызға, пікіріңізге рахмет. Қадірменді қонақтар, енді біздің уақытымыз шектеулі. Енді сіздің айтқан сын пікірлеріңізден ауыл шаруашылығы министрлігі алда қорытынды шығарады деген ойдамыз. Өте жақсы болар еді. Иә. Соған біз де тілектеспіз сол қорытындының шығуына. Қадірменді көрермен қауым, осымен анығын айтқанда хабарын анықтаймыз. Әр мәселенің анығын айта білейік. Сау болыңыздар.